Ал қазір Айгерім Ердәулеттің Зейнет кейзет жобасын көріңіздер. Рахмет, қайырлы кеш, эфирде Зейнет кейзет бағдарламасы, студияда Айгерім Ердәулет. Бүгінгі хабарымызда біз Қазақстаннан өзге елдердегі зейнетақы жүйесі туралы айтамыз. Дүниежүзілік тәжірибеде зейнетақы жүйесінің екі дәстүрлі түрі бар – үлестіруші және жинақтаушы. Үлестіруші зейнетақы жүйесінде зейнеткерлерге арналған төлемдер жұмыс істейтіндердің табыстары есебінен зейнеткерлерге төленсе, жинақтаушы төлемді әркім өзінің зейнетке шыққанға дейінгі қорға аударған қаражатына байланысты алады. Алдымен Қазақстандағы жүйеге тоқталсақ, қолданыстағы зейнетақы жүйесі көп құрамда. Өйткені еліміздегі зейнеткерлер үш түрлі төлем түрін алады. Базалық, ортақ және жинақтаушы. Алғашқы екеуі мемлекет есебінен берілсе, жинақтаушы аты айтып тұрғандай, азаматтың ай сайынғы жалақысының 10% қорға аударып отырғанның есебінен төленеді. Базалық төлемді бюджеттен барлық зейнеткерлер алса, ортақ төлем түрі 1998 жылға дейін кемінде 6 ай жұмыс істеген азаматтарға төленеді. Ал 1998 жылдан бастап жинақтаушы зейнетақы төлеміне көшуге тура келді. Неге екенін дәл қазір түсіндіре кетейін. Кеңес өкіметі ыдырағаннан кейін елде кәсіпорындар жаппай жабылып инфляция бой бермеді. Салдарынан ел жұртқа жалақы төлеу, қарияларға зейнетақы беру мемлекет үшін тым қиынға соқты. Мәселен, 1980 жылы зейнетақы жарналарын төлейтін 100 жұмысшыға 30 зейнеткерден келсе, 1997 жылы 73-ке дейін көбейді. Сондықтан еліміз жаңа тиімді зейнетақы жүйесіне көшу жолын таңдады. 1998 жылдың қаңтарынан бастап ел азаматтары жалақыларының 10% қорға аудара бастады. Осылайша, ТМД елдерінің арасында Қазақстан ең алғаш болу жинақтаушы зейнетақы жүйесіне көшті. Бізден бұрын Чили Республикасы жинақтаушы модельге ауысқан болатын. Алайда біздің зейнетақы жүйеміз сол елдегі жүйені айнытпай көшіріп алып деуге келмейді. Бірақ ұқсас тұстары баршылық. Она теңгетай айтып өтсе. Сәлем, Айгерім. Я 1981 жылы Чили Республикасы жинақтаушы модель өткен әлемдегі тұңғыш ел. Онда базалық зейнетақыны жасы 65-ке толған азаматтар жиған тергені болмаса да мемлекет есебінен алады. Биыл оның көлемі теңгеге шаққанда 91 мыңға тең. Оған ортақ төлем түрі қоса беріледі. Сондай-ақ жалақының 10% аударып отыратын жинақтаушы төлем түрі бар. Азаматтар ерікті зейнетақы жарналарында төлеп, кейін пайдаланалар. Ерікті төлем жеке зейнетақы қоры немесе қаржы институттары арқылы жүзеге асырылады. Азаматтарға қойылатын басты талап, олар соңғы 5 жыл бойы Чили тұрғындары болу керек. Біріккен ұлттар ұйымының есебінше Қазақстан халқының саны 2050 жылы 24 миллионға жетіп, жасы 60-тан асқан азаматтардың саны 2 есе артады. Бірақ бұл кезде ортақ зейнетақы төлемін алатындар саны тіптен аз болуы мүмкін. Өйткені заңнама талаптарына сәйкес 1998 жылға дейін еңбек өтілі бар азаматтар ғана есепке алынады. Сондықтан қор мамандары жеке зейнетақы шотыңызға қазірден қамданып, қаражат жинағаныңыз абзал деген кеңес береді. Назар аударатын жайт, бізде айлықтың 10% аударуға жет болса, Сингапурде жалақының 37% ай сайын қорға аударылады. Я қорға 37% жарна ай сайын аударылады, бірақ оның 20% жұмысшы өзі төлесе, 17% жұмыс беруші төлейді. Мұндай төлемді негізі табысы 550 доллардан аз 55 жасқа дейін азаматтар төлейді. Ал 55 жастан кейін қорға табысының 26%, 60-тан асқандар 16.5%, ал 65 жастан асқандар 12.5% төлеуі тиіс. Яғни Сингапурда қорға аударылатын қаражат тікелей азаматтың жасы мен табысына байланысты. Орталық жинақтаушы зейнетақы қорындағы қаражатты азаматтар қалыпты арнайы және медициналық шот арқылы пайдалана алады. Яғни салымшылар ақшаларын баспана алуға, білімге және емделуге жұмсауға құқылы. Соңғы уақытта дәл осы сингапурлық модельге Қазақстанда неге өшпейді деген сауалдың орны алып жатқаны белгілі. Мұның жауабын қор маманы Абылай Жексенбайдан сұрасақ. Қайырлы кеш, Абылай мырза. Айтыңызшы, бұған дейін чилилік жинақтаушы төлем түрін жүргізу үлгісін алғанымызда, енді Сингапурдан да қандай да бір тиімді тәсілге көшуге қазақстандық зейнетақы жүйесі мүмкіндік береді ме? Сәлеметсіз бе. Біздің елге мұндай тәжірибені қолдану өте қиын. Өйткені Қазақстан мен Сингапурдың зейнетақы жүйелері бір-біріне мүлде ұқсамайды. Басты айырмашылығы, бізде зейнетақы жинақтары тек қордағы жеке шоттарда жинақталады. Ал қалған әлеуметтік аударымдар
соның ішінде жақында әлеуметтік медициналық сақтандыру қорына енгізілетін әлеуметтік жарналардың иесі әлі де белгіленбеген. Кез келген елдегі зейнетақы төлемінің көлемі сол елдің әлеуметтік экономикалық көрсеткіші екені рас. Осы ретте еліміздегі зейнетақы төлемдерінің орташа мөлшері базалық зейнетақыны қосқанда биыл 99.921 теңгені құрап отыр. Бүгінгі айтпағым осы, келесі эфирде дидарласқанша сау болыңыздар.